Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушыларым. Мына елімізде болып жатырған төтенше жағдайға байланысты оқушылардың бос уақытын тиімді және маңызды өткізу үшін қашықтан оқыту жүйесіне көшіп, білім мен тәрбиені ұштастыра отырып, оқытуды жалғастырамыз. Біздер үшін ең маңыздысы ел тұрғындарының амандығы, денінің саулығы. Ендеше бүгін осы жағдайға ең қажетті бетперде тігуді үйренеміз. Алдымен бізге ол үшін бетперденің лекаласын сызып аламыз. Өлшемдері бойынша және қайшы, жіп керек бізге, резинке керек, сызғыш керек, сосын хыба материалы, матасы керек. Ендеше бастайық. Дайын лекаламызды сызып қиып алғаннан кейін оны 4 данасы керек бізге. Ол үшін матамызды 4 бүктеп, бірден бастырып, қиып алғанымыз жөн. Міне дайын лекаланы. Лекаладан 5 мм-дей артық етіп, айналасын сызып аламыз. Не мынандай етіп. Содан кейін қайшымызды алып, жан-жағын айналдырып, қиып аламыз. Не, матамыз дайын. Мына оң бетімен оң бетін бір-біріне қарастыра отырып, мына жерінен іс машинасының көмегімен тігіп аламыз. Екінші бетінде дәл солай тігіп аламыз. Енді екеуінің де оң беттерін бір-біріне қарастырып, бұлай етіп, бір-біріне қосып, тігіп аламыз тағы да екі жанын. Бір жағын тіктік, енді келесі бетін, келесі астың жағын тағып тігіліңіз. Неке, екі жағын тігіп алдық. Енді осы тігісімізге тақап, артығын қиып тастаған жөн. Келесі жағында дәл солай. Содан кейін маскамыздың екі жағын тікпейміз, оны келесі оң жақ бетін айналдырамыз. Екі жағынан 1 сантиметрді етіп ішкі бетіне қарай қайырып, наған екі жағынан 12-13 сантиметр етіп резинкемізді қиып алып, мынаны бұлай етіп, берік болу үшін қайта-қайта іс машинасымен
тігеміз. Содан кейін келесі жағында дәл солай етіп, қайырып, тігеміз. Содан кейін тігілген дайын маскамыздың айналасын жиегін жиектеп 0,2 мм бастырып, тігісті бастырып.